Әскерге бара жатқан жерінен із суытқан жігіттер ұсталды. Ер міндетін орындаудан қашқан екі солтүстік қазақстандық әртүрлі уақытта әртүрлі жерде қолға түсті. Естеріңізге сала кетейік, сәуір айының соңында солтүстік Қазақстан облыстық қорғаныс істер жөніндегі департаментте Қарағанды облысындағы 85-510 әскери бөліміне аттанатын команда жасақталды. Болашақ сарбаздар кешкілік Самара Қарағанды пойызына отырған. Осыдан кейін 2003 және 2004-ші жылғы Мамлют ауданының тумалары қатарластарын тастап вагоннан рұқсатсыз шығып кеткен. Қазір әскери полициямен тиісті тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Заң жазасы қатаң. Жігіттер 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өңірде 1690 литр заңсыз алкоголь тәркіленді. Тәртіп сақшылары мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлерімен бірлесіп, Астана-Петропавл жолында «Газель» автокөлігін тоқтатады. Оқиға Қызылжар ауданы аумағында болды. Тексеріс кезінде 49 жастағы автокөлік иесінде тиісті лицензияның болмаған анықталып, 2680 дана бөтелкі алынды. Көлденең жолмен көк тиын таппақ болған рөл тізгіндеушінің үстінен әкімшілік іс қозғалды. Полицейлердің хабарлауынша, бұл облыста жыл басынан бері ащы суды заңсыз сатудың бірінші фактісі. Аққайындар өлкесінде тәртіп сақшысы екі адамды өрттен құтқарып қалды. Оқиға Ғабит Мүсірепов ауданының орталығында орын алды. Мұнда полиция бөлімінің жедел уәкілі Өмірсерік Бірім аумақты аралап жүрген. Түн ортасында Мир көшесіндегі жер үйлердің бірінен шығып жатқан түтінді көреді. Маман бірден өрт сөндірушілерді шақырған. Өзі баспанаға жеткенде қою түтіннен көз ашу мүмкін болмапты. Қызыл жалын бас көтергенде іште 20 жастағы жігіт пен 80-нің сеңгіріне шыққан кейуана болған. Өжет полиция үйге кіріп, өрт сөндірушілер келгенше дейін жерлестерімізді аман алып шыққан. Қазір жер-жерде, соның ішінде елді мекендерде тұрғындар сенбілік өткізіп жатыр. Жиналған қоқысты біреу көлікке артып, полигонға апарат, біреу жағып жіберет. Жаққанның өзінде белгілі бір қауіпсіздік ережесін ұстану қажет. Өйткені жел тұрса, жақын маңда жанғыш зат болса, қоқыс жағудың соңы өртке ұласып кетуі мүмкін. Кейбіреу өтіпті қоқысқа немесе қураған шөпке от қойып, оны қарамай кетіп қалған жағдайлар да белгілі. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары өңірде жыл басынан бері осындай жайттың 12-сін тіркеген. Салдарынан тілсіз жау 4 гектарлы жерге зақым келтірген. Ұстанатын қағида қарапайым. Қоқысты темір дүниенің ішіне жағу керек. Тұрғын жай мен оттың ортасында кемінде 150 метрде алшақтық болуы қажет. Қазір мамандар облыс көлемінде рейд жүргізіп жатыр. 50-ден астам мобильдік топ құрылған, 400-ден астам рейдтік іс-шара өткізілген. Өрт қауіпсіздігін сақтамаған 80-ден астам адамға ескерту берілген. Ескертуді елемей қатерге тағы жол берсе, 18 000 теңге айыппұл салынады. Полицейлер облыс жолдарындағы жағдайға алаңдаулы. Тәртіп сақшыларының айтуынша, әр төртінші жол көлік оқиғасында жаяу жүргінші зардап шегеді екен. Биыл өңірде мұндай 25 жағдай тіркеліп, екі адам қаза тапқан, 20-дан астам адам жарақат алған. Осы ретте қателік рөлдегі адам тарапынан ғана емес, жаяу жүргінші жағынан да болып жатады. Бұған жуырда өткен құқықты тәртіп жедел алдын алу шарасы дәлел. Мамандар 10 күннің ішінде аталған санатқа жататын 300-ден астам факті тіркеген. Көп жағдайда жаяу жүргіншілер жолды белгіленбеген жерден немесе бағдаршамның қызыл өткен. В настоящее время бортовой аппаратно-программный комплекс «Кибершериф» зафиксировал автомашину марки «Лада Калина» на участке дороги, где ограничение скорости 60 км в час. Данная автомашина проехала 73 км в час, то есть превысила 13 км в час. На данного водителя будет автоматически выписан штраф. Жол ережесін бұзған жүргізуші кибершерифтің көмегімен анықталды. Бортта аппаратты бағдарламалық кешен өңірді биыл наурыз айының ортасынан бастап қолданылуда. Қызметтік автокөліктерге орнатылған кибершериф борттық аппараттық бағдарламалық кешендері республикалық маңызы бар тас жолдарда, Петропавл қаласының көше жол желісінде, мектептердің, оқушылардың сарайының, стадиондардың, жаяу жүргінші өткелдердің және басқа да авариялық қауіпті учаскелердің маңында патрульдеуді жүргізуде. Ақылды жүйе бұзақыға қатысты айыппұл төлеу туралы бұйрықты автоматты түрде рәсімдейді. Бұл жерде адам ықпал ете алмайды, яғни сыбайлас жемқорлық тәуекелі де туындамайды, ал қатенің болуы екіталай. Қазіргі уақытта облыста осында екі кешен жұмыс істейді. Наурыздан бастап жүйе жылдамдық режимінің сақталмауына қатысты 900 факті тіркеген. Биыл кибершерифтердің санын көбейту жоспарлануда.
жолаушыларды тасымалдау кезінде қауіпсіздік талаптары сақталмаған. Мұны солтүстік Қазақстан облысының прокурорлары анықтады. Қадағалаушы орган ұсынған дерекке сүйенсек, Айыртау және Уәлиханов аудандарында мектеп автобустарының жүргізушілері 372 баланы жолға шығу алдындағы медициналық тексерусіз тасымалдаған. Ал Маша Жұмабаев және Аққайың аудандарының білім беру ұйымдарында көлік құралдарына техникалық қызмет көрсету туралы келісімдер жасалмаған. Сондай-ақ рөл тізгіндегі жандар алкогольдік және есірткілік заттарды пайдалану фактісі бойынша медициналық тексеруден өтпеген. Бұзушылық Аққайың ауданында да тіркелді. Қадағалау органының актілері бойынша кінәлі лауазымды адамдар заңда белгіленген жауапкершілікке тартылып, бұзушылықтар жойылды.